сәлем достар, сіздермен қазақша шахмат каналы. Және бүгін мен сіздерге ең жақсы және ең жаман ловушкалар мен дебюттарды көрсететін боламын. Ең жаманынан бастайық. Бұл дебют ойнаған адамның өзі бұны жамандаған. Пешкамен қорғайды. Негізі егерде мен прокомментировать етсем, бұл өте жаман ход. Дейдіңіз ғой, біз просто так хон берген. Қазір шах. Олар не істесе, жақсы пешкамен. Біз олардың ладьясын ұтамыз. Ал егерде қашса, шах, олар қашады шах, қашады шах, қашады шах. Олай кеткен соң, бұлай. Егерде олар бұлай қорғаса қойды, бәрібірде шах. И осындай партия болып жатыр. Осындай әдемі мат болады. Ең әлсіз ловушкаларға балалар маты да жазады. Новичоктарға нормально болса, уже 5-ші разряд болған адам уже бұған түспейді. Дески балалар маты осылай болады. Осындай мат. Бірақ та бұған түспейді. Бұяқта қорған үшін осылай жүру керек. Қашқан соң просто жаба саласыз. И потом олар сіздерге нападать еткісі келуі мүмкін. Одан кейін алдын жауып тастауға болады. Андай ол біз ақтар ход жоғалтады. Осылай ұтып кету оңай негізі. Мықты ловушкаларға дебют пацаны көрсетейін. Уже қаншаншы рет көрсетіп жатырмын дебют пацаны. Ой, тоқтаңыздар. Шатасып кеттім. Дебют пацаны осылай басталады. Сіздерге қалай? Вроде осы кезде жететін бүкіл ойыншылар осылай жүреді. Ошибка. Екілік соққы. Одан нажимаем шах. Одан кейін тиісіздер дейді шах. Қорғаны тиісіздер дейді. И потом ферзь сдавасыздар. Ол қорғаны и мат. Осындай дебют пацанында да ловушка бар. И мынандай ловушка бар. Көрсетейін дебют пацанидан. Сөйте осылайды нападать етуге болады. Біз береміз дейді олар көбінесе. И біз екілік соққы, и ол рокировкасы, и ол ашық позицияда. Бұяқты өздеріңізде ұта аласыздар деп ойлаймын. Гамбит Стаффордадым, қараларға болады. Гамбит Стаффордан бұл русский партияға ұқсайды, бірақ та осы кезде біз тегін пешка бердік. Оларды бір пешка артық, бір конь, и бізде өте жаман позиция дейсіздер. Олар қорғайды өз пешкасын, біз развитиеміз етеміз. Связка біз типа ұттық, типа қырықтойымыз деп ойладықтар. Осы кезде жейсіздер. Олар жейді деген ферзь. Осы кезде шах, қашады, мат. Ал егер сіздер ойлайсыздар, егерде біз ферзь жемей конь десексе, онда шах и жеген соң сіздердің ферзьдеріңізді жейді. Ал егер сіз айтасыздар, мен ферзь алғым келмейді, онда сізді қинап жасатады. И потом сіз слонды жеген кезде болды. Осындай енді и русский партияға да көшейік. Русский партия енді ақтарған. Русский партияға. Осы кезде сіздер нападать етесіздер, олар нападать етсе, просто жей саласыздар. Ал егерде олар қарсы, мысалы оған алайық.
все ұтып алдыңыздар. Или все ладья, или ферзь. Ферзьді алғанды мен таңдайтын едім негізі. Осындай любой жерге қатысады біз партияда сіздер ферзьді немесе ладьяны аласыздар. Осының арқасында сіздер көрдіңдер, ең мықты және ең әлсіз дебюттар мен ловушка бар. Егер де басқа да видеоларды көргіңіз келсе, каналға тіркеліп мен қоңыраушаны басуды және комментарий жазуды ұмытпаңыз. Біз сізді біздің арнада ең мықты шахматист болу мүмкіндігінде күтеміз. Егер де келіссеңіз, мен бағана айтқандарымның бәрін тура солай істеңіз. Келесі видеода кездескенше.